Сондықтан қойыңдар, бұл Боб. Сіз білгендей, ол ащы сезімнің үлкен жанкүйері. Сондықтан бүгін біздің оған беретініміз бұрыш. Кәдімгі кайендік бұрыштан бастайық. Осы өсімдіктің бір ғана данасы ауызда тозаққа айналдырады. Оның ашылығы капсиоциннің жоғары құрамына байланысты ауыздағы жылу қабылдағыштарды қоздыратын. Сондықтан Бобтың аузында қазір шынайы өрт ойнап жатыр. Бірақ оның сумен сөнуі екіталай, өйткені капсиоцин суда ерімейді. Бірақ майлы нәрсе оған жақсы әсер етеді. Мысалға, сүт стақаны және Бобтың бұрынғысы. Бірақ осы жерге бұрыштың спрейін сепсең не істейсің? Оның газы сенде дем алудың ауырлауын, мұрынның ағуын және жөтелді шақырады. Сонымен бұрыш тәбетті шақыратын болғандықтан Боб айтарлықтай аш. Саңырауқұлақтармен бірнеше макарон жеп ал. Оны мен саған ерекше дайындадым. Боб, қызық. Соның ішінде менің эксперименталдық дәмдеуішім бар. Смолотинге негізделген. Құрамында резинеферитоксин бар сүт тұздығы. Бұл заттың өткірлігі соншалық. Боб, енді сенің деміңмен ағаш өртеуге болады. Шынымен, Боб, айдаһар өмір сүрмейді.